әрбір жастағы көрермендерге арналған фильм. Мәдина, жаңағы келген кім? А, ол қанат қой. Түнделетіп нағып жүр, үйге кірмедім. А, ол қан қысымын бөлшуге келіпті. Мен қажет жоқ дедім. Дұрыс екен. Жарайды қысым. Мен барып демалайын. Бісмілла. Эй, неғып ұйықсырап тұрсыңдар? Кірісіңдер жаттығуға. Бол, бол, тез! Эй, Данияр, бұл саған қатысты емес па не? Кіріс жаттығуға тез. Жасаймыз, жасаймыз. Оо, бәрекелді. Қарап тұрмағандарың жақсы. Бүгін күшігерімізді шыңдаймыз. Жігіттер, жолға шығып жаттығу жасайық. Жүріңдер. Жылдам, жылдам. Данияр. Жүрек соғысын өлшегіш бәрінде бар ма? Е, бәрінде бар. Балы,
салмақ түсіп кетпеу үшін жүрек соғысын бақылап отыру керек. Қазір 25 шақырым тауға қарай көтеріліміз. Жүрек соғысы 160 болу керек. 180-ден асып бара жатса, жылдамдықтарыңды азайтыңдар. Түсінікті ме? Жақсы, кеттік. Сен неге тұрсың? Ағай, бүгінгі тактика бойынша талаңыз қандай? Мен бүгін өзімді қуып жетуші ретінде байқап көргім келеді. Жарайды, бір жарым минут артта қалу тактикасын қолдан. Бірақ байқа, мәреге жетпей алқын қолма. Не деп жатыр? Тапсырмасын қиындат қысы кеттір. Өз күшін шамалай білген дұрыс. Қараш өзін, бұрынғыдан әлде қайда жақсы жүріп барады. Барын салып дайындалып жатыр. Шымыр өзі. Нағыз ауылдың баласы. Жерайсың, Арман. Бір қалыпты жүріп отыр. Тауға қарай асықпа. Тынысты дұрыс ал. Мінекей, адамгершілік пен мораль нормалары осы. Өздерің қалай ойлайсыңдар, мораль мен адамгершіліктің бір-бірінен қандай айырмашылығы бар? Ағай, оның еш айырмашылығы жоқ қой? Иә, бөле жара айту қиын. Мораль мінез құлықпен ғана емес, адамның ішкі рухани әлемімен, ішкі құндылықтармен байланысты. Ол күрделі түсінік. Әсел, сіз мен тыңдап отырсыз ба? Иә, тыңдап отырмын. Әлде менің сабағым қызық емес пе? Жоқ, олай емес, бірақ мен сіздің айтқаныңызбен келіспеймін. Ендеше өз ойыңызды айтыңыз. Біз барлығымыз сізді тыңдайық. Меніңше, мораль мен адамгершілік бұл екі бөлек нәрсе. Жоқ, әрине, бұл екеуі де философиялық категорияға жатады, бірақ мораль дегеніміз бұл адамдар арасындағы қарым-қатынасты реттеу үшін белгілі бір ортада қалыптасқан құндылықтар немесе нормалар жүйесі емес пе? Ал адамгершілік бұл адамның ішкі жан дүниесінің ұстанымдары, меніңше солай. Айтыңызшы, бұның барлығын қандай дерек көзге сүйеніп айтып отырсыз? Ғаламтордан оқыдым, бірақ нақты авторы есімде жоқ. Сонда авторының кім екенін білместен, көзіңізге көрінген нәрсенің барлығына сене бересіз бе? Сөйтіп ақылды болып отырасыз. Жоқ, ағай, мәселе одай емес. Жарайды. Бүгінше осымен доғарайық. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар. Ай, жастар не оқып? Бәрі қалып. Жақсы, сау болыңыз. Thank you.
Арман? Жағаны жаттығы жасады қой. Неге дем алмайсың? Мен шаршан жоқ мағай. Кешке тағы да жаттығамыз. Мен үшін алаңдамаңыз. Арман, бұлай тұрысқаның жақсы әрине. Бірақ өз-өзіңді қинай берме. Бір мезгіл дем алып ал. Ерей ма? Мықты жігіт. Иә, қалпына тез келеді. Бірақ мөлшерлеп шамамен дайындалғанды дұрыс шығар ағай. Шамасын байқап көрсін. Былтыр ма әлде? Алдыңғы жылы ма осы жерде бірнеше рет өңдеген есімде. Қанша еңбектің зая кеткені қалай, а? Өзің білесің, Нұрыш. Көктемде бүкіл алма ағаштарым гүлдеп тұрған кезде бір үсік жүріп, сол бәрін құртты ғой. Қазір не істемексің? Менің қандай көмек керек? Енді мына жерлердің бәрін дәрілеу керек. 4 гектар жерге өзің қанша аласың? Саспа, ескі дос ретінде саған көмектесем. Рахмет. Бірақ әлі қаншама жұмыстар бар. Тиын тебен дегендей. Несиені алмайсың? Несие? Осыдан 2-3 жыл бұрын несие аламын деп қайтарғанша зығырым шыққан. Дұрыс айтасың. Несиеге жоламау керек. Мен де сол. Алмайын десең болмайды. Біресе ұлың үйленеді. Біресе тракторың бұзылады. Қажет болады деп тұрады. Батпаққа бір батқан соң одан шығу да қиын. Жарайды, мен кеттім. Үйдегілер тосып қалған шығар. Қашан келесің? Ертең түстен кейін келемін. Мен осындамын ғой. Кезігеміз ғой. Түркияда керемет демалдық. Ешіңмен түгел бардың ба? Иә, біз жазда жыл сайын отбасымызбен демалуға тырысамыз. Керемет. Ал өзің бардың ба? Жоқ, мен уақытым жоқ. Мен жаттығуларым көп. Ал үйдегілер Египетке барды. Мен ол жақты онша емес деп естідім. Шынымен де одан Түркия жақсы. Оларда қызмет көрсету деңгейі жоғары. Білмен, маған Европа көбірек ұнайды. Қарашы, Димаштың биік күлкілі. Бұлай ма? Иә, күлкілі. Бірақ мен биге екем келмейді. Себеп табиғатым басқа. Сонда қалай? Мысалай. Өз-өзіңе сенімдісің ғой. Санжар, кет, Шымбұлаққа тартып кетейік. О, Шымбұлаққа ма? Болды, кеттік Шымбұлаққа. Не істейміз онда? Жай, қызығышым. Қалада іш пісіп кетті. Мен бара алмайтын шығармын. Шаруаларым бар. Оның үстінен қазір ағам да келеді. Неге? Әне, өзі келіп қалыпты ғой. Жарайды, жігіттер қызар. Бауырым келіп еді. Тұра қаштың ғой. Соң айтам мен де. Мен өзім хабарласам. Мазаламаңызшы өтіне. Соң кездері бір түрлі болжысың. Ашылып іштен айтпайсың. Не болды? Оқытушы мен ұрысып қалдым. Сосын? Ұрысып қалғанда жай өз пікірімді айттым болды. Басыңа бәле тілеп қайтасың. Оның артын не болатын білесің ғой.
Мені негізі мазалап жатқан басқан нәрсе. Маған бұл оқу орын ұнамайды. Мен ол жерде оқығым келмейді, тіпті бұл салада өзімді көрмейді. Мүмкін уақыт келе ұнатып қаларсың. Ұнатпайым, мам, мен білем ғой. Мені экономика, бизнес, ақша сияқты заттар қызықтырмайды. Маған әдебиет ұнайды. Дизайн ұнайды, сурет салу ұнайды. Менің жаным өнерге жақын, мам. Әкеңді көндіру қалай қиын екенін өзің де білесің. Оның несі сондай? Ата-ана деген баласының жағында болу керек емес пе? Ал сіздер маған үнемі қарсы шығасыздар. Жаным ол, мен сені түсінемін. Мама? Ау. Папамен сөйлесіңізші. Ұңғай келгенде бір сөйлесем. Келістік пе? Сіз үнемі сөйтіп айтасыз. Үнемі айтпайым. Қаша айтпайым. Мам. Не? Мама. Не ол? Қаша айтпайым саған? Құлпығандай. Бір құлыптың күлті жалпақ, ал екіншісі крест тәрізі. Онда жолың болды. Жалпақ күлт ойыншық қой. Бірден қара бұранданы бұра. Бұл бірнеше рет бұралады. Сосын жақсылап ұстап тұрасың да, суырып аласың. Тоқта. Жалпаққа келетін кілт бар. Ал крест тәрізесін қайтеміз. Крест сияқтысы да соншалықты қиын емес. Күш салсаң 10 секундта ашылады. Саған 4 қырлы болаттан жасалған қарапайым құрал керек. Соны кілтке ұқсатып жасайсың да, бұрайсың. Әдетте олардың диаметрі бірдей болады. Иә. Ал екінші жағын міндет түрде бұрғыш ретінде жасау керексің. Сосын? Сосын еске жақындайсың да, жаңа құралын тақап ұстап тұрасың. Әдемі үлкен соққы керек, күшті соққы керек. Ұрғаннан кейін ол кіріп кетеді. Сосын қарапайым кілт сияқты қалаған жағыңа бұрай бересің, ашылу керек. Ұқтым. Ал егер кіріп жатсақ, бірден қай жақтарды қарау керек, уақыт өткізбес үшін. Енді өлі жоғарыда жатқан нәрсені қарайсың. Олар әдетте алтын күміс болады. Сосын шкафтарды көр, серванттың тартпасын қара, кітап сөрелерін міндетті түрде қара. Бір қызығы жұрттар ақшаның бәрін матрастың астына тығатын бопты. Ал ас үйге кірген кезде жоғарғы сөреден баста, міндетті түрде. Арғы жағын көре жатарсың. Жақсы, рахмет. Талай нәрсе айттың. Қысылмаңдар жігіттер, сұрап тұрыңдар негізі. Рахмет. Жарайды, жақсы. Алам, қошқанды жұмысың қалай? Жақсы. Жүрегің мазылап жүрген жоқ па? Жоқ. Кеше не болды өз? Қашан? Қанат келгенде қалайды. Алам, осы сен қатты ауырып жүрген жоқсың ба? Жоқ. Жай шаршап жүрмеді. Мүмкін жұмыстан демалыс аларсың. Дәріс ішіп жүрмін ғой. Иә. Демалыс алып қайтем ата. Өзі бір елгезек жігіт сияқты. Кім? Әлгі қанатты айтам. Иә.
Өз науқастарына алаңдайды немі? Әрине, алаңдайды ғой. Мен осы Арманның үйде жоқ екенін ұмытып, кешкі асқа шақырғым кеп тұрады. Мен де кейде елегізіп қалам. Ол интернатқа бойым үйрене бастады дейді. Жас қой, тез үйренеді. Мұнда шын менде камерасы жоқ па? Тексерім жоқ екен. Солай десем, көздер бақырайып кеткен ғой. Бүгін түнде осы жерге қайтадан келеміз. Егер есік тегістімге орында тұрса, бүгін осы үйтіп онаймыз. Неге қазіріміз? Қазір қауіпті. Сен құлып түшін менде ашаласың ба? Ашалам ойында ма? Бүгін бұл үй біздік ол. Демек, бүгін жарайды жүр интернатқа барайық. Бапкерімден сұрану керек. Әйтпесе шын менде интернаттан қолып жүрсе. Кеттік, кеттік. Ермек ағай, мен сізге келе жатыр едім. Кешкі жаттығудан сұрансам болам ма? Не болып қалды? Кешкі сағат 10-дан кешікпем, шын айтам. Сыржар. Сенің жағдайың онсыз да мәз емес. Білем, бірақ атам ауылда ауруханада жатыр. Жағдайын біліп қойту керек. Жарайды, бар. Бірақ сағат 10-дан кешігетін болсаң, өзіңнен көр. Жарайды. Санжар, сағат 10-да барып өзің тексерем. Ұқтың ба? Жарайды. Неғып жатсың, а? Жұмысқа барам деп едің ғой. Барам қазір. Әнім күзетке жұмысқа алам деген. Ойпырмай, а? Не ойпырмай? Не ойпырмай? Сол ана балан айтамда сені тағы да байқап көрейін деп атқана таң қалып тұрмын. Әйтпесе сені қанша мәрет жұмыс қалды, қанша мәрет ұятқа қалдырды. Әй, ол менің үнім ғой ол? Әрине, әрине. Әй, осы... Неге осы? Әй, мен ішкім болды, ішкім жоқ. Таптазамын. Осы сөзді маған айтпашы? Не болды? Мен осы сөзден құлағым жауыр болған. Осы қалып, адамға сен бейшіндер е, а? Бір адам талпынып, бір тірлік істейін десе, сен бейсіндер. Сендік. Сенікі дұрыс барш, жұмыс деш. Yeah.
Не ғой? Не? Жолға темеке ақша берші енді. Кім айтты менде ақша бар деп? Мен бүгін аванс алып келем. Қанысымы қалай? 80-50. Жағдай қиын. Кездету керек. Осы демалыста бізді қонаққа шақырды. Талдықорғанға барамыз. Сәбеттің баласы үйленді ме? Иә. Тойға дайындала беріңдер. Мен бармаймын, өздеріңіз бара беріңіздер. Неге? Тойларды ұнатпаймын. Қалса қалай берсін, сабағынан дайындалады. Колледжін қалай? Үйреністің бе? Жоқ. Маған колледж ұнамайды. Ана ұнамайды, мұна ұнамайды дейсің де жүресің. Саған бірден өз жаға ма? Бала қойынды. Мен түсінбейін, бәрі дизайнер болғысы келеді. Өздерінше бір сән қылып алған. Кейін оқын пұтыр кесін, жұмыста болмай сандалып жүреді. Дизайнер дегенің не пайдасы бар осы? Сіз осы неге ылғи да жаман ойлайсыз? Қазым. Мен бірдеңен айтсам, турасын айтам. Менің түйсігім ешқашан алдаған емес. Бағын сынап көрсін. Болмаса, басқасын ауса салады. Жоқ. Бір рет айтқанын істедік. 11-ші сыныпты оқысы келмеді. Енді колледжді оқисың. Ақшасын мен төлейін. Тек қызым құдай үшін. Жақсылап оқыш. Сонан кейін жоғарғы оқуға түсесің. Сосын менің жаныма жұмысқа тұрасың. Болды. Осы мен бұл әңгімен де қарайық. Ахан.
Санжар? Ол ұйықтап жатыр, ағай. Қызық. Он келген байқымай қалдым ғой. Жәрет, ұйықтандыр. Ақшан тығылған жерін табай. Бар ма бірдеңе? Жоқ. Уақыт жоқ, жүр. Жүрсін жүр. Қазір күте тұр. Мынаны қара. Жер жер болды дейсің. Қанша екен? 5000. 5000? Бүгін біздің жолымыз болды. Тыға сал. Қаншадан бөлсеміз? 2000 сен ал. Рахмет аға. Қап. Сағат 10:30 болып қапты ғой. Ағайыма сағат 10:00 келем деп едім. Бәй, уайымдама. Қазір жетеміз. Жанын нарық түнгі бизнес түсі қара алу сату жан тән шан бәрі бар теңге жарату қызылда сауда түнгі клуб дауда шұбырған қалың топ жануда лаулап қарапайым серілер түнде салам алек даланың дарындары әуен жазу мен әлек әкім халықты ойлар ақын жарықты бойлар мәңгі ұйқыдан құдай бар оятар. Айтпай? Мам мен ғой. А, Мәди, сен бе? Сен досың үйіне қонам деп едің ғой. Сәл ұйықтамағыз мәне. Әкем бағана шығып кеткен. Соны уайымдап отырмын. Бірден үй орнып қалмаса екет. Жүрген шығар достарымен қайтадан ішіп. Жоқ балам. Ол Нұркенге кеткен жұмыс орналасамын деп. Ой, мам, білмейтін адамдай болмаш. Бар, жатып демала бер. Таңертең келетін. Терезен кім жауып қойған? Мен әдей ашып қойған едім ғой. Мен қатты суып кеттім. Мен төсегім кім болып тұрған? Ермек ағай келмеді ме? Алло, ассаламу алейкум, мен келдім. Алейкум ассалам, жек. Ақшаңа келдің бе? Иә. Кіре бер. Жарайды.
Мынау кийим калай сендерге? Унады ма? Эмес жок. Мыкты. Канча алдың? Онун кайтесиң? Жаңа телефон алдың ба? Мен де осындай алгым келген. Керемет телефон. Эң соңгу үлгүдө. Берш көрөш? Үй. Тартып коюңду. Не телефон көрмөгенсиңби? Жаңа кийим, жаңа телефон. Мыктысың го? Әкем кейде осылай жомарттық ұстайды. Не істеп тұрсыңдар? Сабаққа дайындалыңдар. Барыңдар. Санжар, бәрін жинап алып не шулатып тұрсың? Мен жай ғана жаңа киімді көрсетіп жатырмын. Бәрібір өзіміз ғой. Осы сен мақтаншақсың, доғарым дайын. Бар сабаққа дайындал. Қосылды сене, құдай үшін, кетші! Айттым ғой мен саған! Жылыма тиме деп! Анама қол көтеріші болма!